Кеттім ал үйіме. Ай, бұл не деген осы? Душқа жуынып алмасам енді. О, жуынып шықтым ғой. Так, телевизорда не болып жатыр екен? Жібек деген кісі осы Нұр-Сұлтан қаласына көшіп келді. Ол розовый үйде, көк үйдің көршісі болып саналады екен. А? Сонда мен қасыма көрші өсіп келген ба? Сосын так, тамақ жеп алайын, мына жерде отырып. Ам, ням, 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 ням. О, дәмді екен. Так. Бүгін күн жылы ғой. Мә, бүгін күн жылы ғой. Күшті, күшті. Бүгін күн жылы екен. Ох, кеттім ғой сабаққа қарай. Сабаққа кешігемін. Сайбон. Ойбай, кім айтып жатқан мынаны? Кім мына? Ей, анау кім тағы? А, көрші шығар анау. Е, сәлем. Сәлем, кеттік сабаққа. Сабаққа. Ей, тоқта, тоқта, сенің атың кім өзі? Не? Басай. Ей, сенің атың кім, мен білмеймін ғой. Айтсайшы. Жібек. А, Жібек па? Жүр, кеттік онда. Сен мектеп білмейтін шығарсың, мен саған көрсетейін. Жүр, кеттік. Мен артымнан жүр. Менде. Е, сен жаңадан келіп отырсың ғой, сондықтан мектеп білмейсің. Жүр, кеттік. Аяққа бұрыламыз. Так. Хопа, хопа, хопа. Ана жақта, ана жақта супермаркет бар. О, достар уже жиналып қапты. Қара, Жібек, бері кел. Жібек, Я бар. Жібек, бері кел. Қара, мынау аппақ адамның аты, бері кел. Бол. Е, Жейін, қалайсың не? Сені, мен сені анау Жібек деген досыммен таныстырайын жаңадан кейін. Жібек, міне, мынау ақ адам, ақ киген адамның аты Жейін. Таныс қой. Я ди. Ал мынау ақ киген адамның аты Макс. Қара. Макс? Иә. Так, жүр, кеттік енді. Мынау розовый киген қыздың аты сенікіне ұқсайды, бірақ бұның аты Ақмаржан. Ақмаржан. Мхм, бұның аты Ақмаржан. Жүр, Менің кеттік. мазам. Мынау қоңыр, мынау қоңырдың аты Стив. Міне, мынау қоңыр киген аты. Ди. Иә. Жүр, кеттік енді. Үйге, ой, бу, не деймін құрсын. Мектепте. Мектепке кірейік. Бері кел, мына жаққа заттарыңды тастап кет мынау шкафтарға. Так. Қайтар кезде алып аласың. Менің затым жоқ. Ешқандай ма? Қара, бірде бір зат. Мақұл онда. Мен онда кеттік онда біз. Кеттік. Ей, сыныпқа барайық. Екінші этажға көтерілеміз. Міне, екінші этаж. Жүр, кеттік. Мен сыныбым мына жақта. Біздің сынып екеуміз. Мен мына жақта қазір. Жоқ, бұл кітапхана. Мына жақта ма? Жоқ, бұл біздің сынып емес. Мынау сынып. Ә, бұл біздің сынып емес. Қайсысы? Мынау, мынау, мынау. Кет. А, иә, осы ғой біздің сынып. Өз сыныбым. Мен де жалпы бірінші рет келіп тұрмын негізі ше. Дыдаң, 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 дыдаң. Қоңырау соғылды. Отыр, отыр, орнына отыр. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Мен бірнәрсе жазып тұрғам просто. Сендер қазір істесіңдер, кітаптарыңды ашыңдар. Мақұл, апай. Қазір ашайық. Қаншасыншы бет, апай? Қаншасыншы? 28-бет ашыңдар. Болыңдар, тез, тез. Иә. Так, 28. Хопа, апай, мен таптым. Мен де таптым. Так, енді сол жердегі 14-ші тапсырманы жазыңдар. Өздерің орындаңдар. Дай, Жібек, айыртық дейік па, давай. Хопа, хопа, хоп, осылай, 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 осылай. Апай, мен болдым. Мен де болдым. Давай көрсетейік апайға. Міне, апай, көрдіңіз бе? Иә, иә, орнына отыра бер. Хоха. Мен, апай, көрдіңіз ба? Мә, осы жәдігерлер күшті екен. Осы суреттер күшті. Осы мен осы біз осындай әдемі сыныбымызбен мақтанамыз. Иә, Жібек? Иә, кеттім. Ей, тоқта! Қоңырау болған жоқ әлі. Апай, үйге қашан? Қоңырау болып жүріп кет деген, шыға берейік. Үйге барамыз ба? Иә, жүріп кеттік. Ойбай. Мен саған үйімді көрсетуге асығып жүргенмін. Жоқ, көрсетпей ақ қой құрсын. Хопа, көрме, біз өйстіп секіріп кетеміз, уж үйреніп қалғанбыз. Так, мен заттарымды алып кетейін, тоқта. Заттарым мына жақта тұрушы еді ғой. Так, осы жақта. Осы жақтағы заттарымды алып алайын да. И мен ары қарай не істеймін? Короче, кеттік ал. Так, Жібек қайда кетіп қалды екен? Мен оған осы қаланың жерлерін көрсетейін деп. О, Жібек, қалайсың? Так, жүріп кеттік. Менде ақша бар, так что не фри жеп қайтайық, жүріп кеттік. Міне, бұл біздің ең керемет фри жейтін жеріміз. Міне, мына жақта машиналар тұр адамдардың. Міне, осындай. Мына жақта адам қайда құрсын? Так, күте тұрайық онда. Жібек, берген. Кел. Отыр. Ей, отырсайшы. Кел қасыма. Мына жерде кинотеатр бар екен, соған кіріп шығайық та, жүріп кеттік. Мен артымнан жүр. Бері кел. Бері кел. Жүріп кеттік, мынау кинотеатрға кірейік. Анау адам да кино көруге бара жатқан сияқты. Анау не бар ғой? Мындай бейне, ойбу, не күттім, Томирис деген киноны көреміз. Кел. Қазір қосылады. Так, күтейік. О, кино керемет болды негізі. Жібек, кино керемет болды ғой, иә? Иә. Жүріп кеттік енді. Мен сенің үйіңнің ішін көрсетейін. Жоқ, қойшы. Бері кел. Мен сені біздің супермаркетімізбен таныстырайын. Жүр кеттік. Иә, бара жатырмын. Мен артынан жүр. Ол жақта күшті. Ол супермаркет, міне. Бұл жақта мына жақта міне сәбіз, әртүрлі заттарды алуға болады. Бұл жерде кирка дегендей, міне. Осындай, осындай бар. Ал сен қайдасың? Ой. Сен қайдасың? Ей, анау аппақ маркеттің ішінде қумаш. Иә, мына жақтамын. Иә, бар. Бері кел, мына жаққа кір. Міне, мына жақтан любой затыңды таңдап ал. И мен екінші этажда боламын осы жақтың. Ойбай, ой, ойбай. Ой, ой, ой. Абуш, абуш. Так, міне. Так, бұл жақтан мен мынау қылышты сатып алайын. Әдемі сияқты. Так, оқ алайын. Қума. Сатыңды көрмей тұрсың ба? Мен жазуымды көрші. Қарашы, ей. Бері кел. Ей, артына қара. Жүр кеттік. Жүр кеттік. Міне, бұл жақта осындай заттар бар. Так, бұл қымбат тұрады, по-моему. Сағат көрейін. О, нормально. О, нормально. Аға, қалай мінесің? Ей, мінсейші, ей. Мына жақта ғой. Қарасайшы, сатыда ғой. Ей, бері кел. Міне, саты тұр ғой мына жақта. Ей, мына жақта саты тұр. Бері келсейші. Жібек, сен қатырасың. Жаңадан келген соң, білмеймін, білмей жатқан шығарсың жаңадан келген соң. Мына жақта сумкалар бар, мынандай бар, мынандай кирка бар. Осындай осындай заттар бар, міне. Берген, мен мынау қағаздар, мынау артына қарашы. Артына қарашы. Алып ал, менде ақша көп. Так, мен өзіме мынандай жасыл сумка алайын. Ойбу, не істеп кеттім осы. Так, жасыл сумка. И так, мына жақта о, кирка, кирка, кирка алайын. Жақын. Осы киркаларды алу керек негізі маған. Так, болдың ба сенің заттарыңды алып? Иә. Бірақ менде бірақ зат. Тоқта, сен кітап алсайшы, сенде кітап жоқ қой. Аға, маған заттар алып берші. Иә, алып берем. Жүрсейші, Жібек. Міне, а, мен өзімнің атымды айтпаппын. Менің атым Расул. Жібек, бері кел. Сен мына жерден кітап ал. Ей, кітап ал деймін. Сенде кітап жоқ қой. Hayır. Ей, мен тұр ғой. Жібек. Жібек, міне тұр, міне. Ал. Ей, ей. Алсайшы тезірек. Керек па? Үф, үф, үф. Болды. Сабырсыз. Так, болдың ба? Алып. Жүр кет деген. Болған жоқпын. Болсайшы сен. Так. Қылыш бар менде, дәптер, дәптер. Дәптер алба. Менде дәптер жоқ еді, албайыншы. Апайды өтірік алдап жүрмін. Жүр кет деген. Арқан, арқан. Ей, арқан керек емес. Не қыласың оны, айтшы. Кирка алып ал. Ого, мен аяқты көрмеппін ғой. Мынаны алмайын. Осы күрек керек маған ауаны тазалау үшін. Так, маған осы керек. Мынау керек. Так, жүр кеттік. Жүр кеттік. Так, иә, печенье алып ал, керек болады. Хопа, мен мынау алманы албайын. Жүр кеттік, енді ақшасын тастап кетейік. Мына жерде адам жоқ екен, мақұл, біз ашығып тұрмыз, сондықтан анау сумкаларын. Е, мыналардың ақшасы көп болды. Одан да көбейтіп жіберейік. Арбуз. Так, ақшаларын көбейтейік. Мына жақта орын жоқ қой. Иә. Так, так, так. Мына жақта дейтін. Сандықта дейтін. Так, так, енді. Ей, ол сандықты неғылма, ақтарма. Так, осылай мынау 64-ін салайын. И мынау екісін бүйтіп оқып. Болды, ей. Болды, төледім. Жүр кеттік, кеттік. Жүр кеттік. Мына шетке кіріп көрейін. Ей, ол андай ағылшын тілін үйрететін жер ғой. Ол жаққа бармай ақ қой. Адамдар толып кірген. Мхм. Да, енді үйімізге барайық. Мен сен үйімнің Мен ат асырап жоқ, керек емес сенің үйіңе. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Егер де сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңдар. Ендеше сау болыңыздар.